Сәлеметсіздер ме! Жетінші сабақ. Біздің мереке. Наш праздник. Сабақтың мақсаты: тірек сөздер, суреттер, символдарды қолданып, мәтін құрастыру, сұрақтарға жауап жазу. 1 маусым – балаларды қорғау күні. 1 июня – День защиты детей. Вот почему тема нашего сегодняшнего урока называется «Наш праздник». Шолу шеңбері. Колесо обозрения. Жаңа сөздер. Балаларды қорғау – защищать детей. Күні – день. Шолу – обзор, обозрение. Шеңбер – круг. Мәтінді түсініп оқы. Прочитай текст. 1 маусым – балаларды қорғау күні. 1 июня – День защиты детей. Бұл біздің мереке. Это наш праздник. Мерекеде мені ата анам, туыстарым құттықтайды. На праздник меня поздравляют мои родители и родственники. Отбасымызбен саябаққа барамыз. С семьей идем в парк. Біз шолу шеңберіне отырамыз. Мы садимся на колесо обозрения. Балалар саябақта не істейді? Сурет бойынша сұраққа жауап береміз. Сонымен, балалар саябақта не істейді? Что делают дети в парке в праздничный день? Иә, балалар саябақта әртүрлі аттракциондарда ойнайды, сурет салады, таза ауада демалады.